Папа жақтың туыстары жаман, келген сайын ұрыстырып кетеді. Сендер ұрыспаңдар. Нұрлан аға, жылағым келе береді, өзімнен өзім жылап жүрсін. Бұл неден болуы мүмкін? Обидалар ма әлде іште жиналып қалған дейді. Әртүрлі болуы мүмкін. Сен неден жылайсың? Әңгіме сода. Ақша жоқ көзде жылайсың ба? Қай уақытта жылайсың? Әңгіме соған қарайды. Егер Құран оқығанда жылайтын болсаң, онда оған мәселеге дем салдырып алыңыз. Неке қияйын деп еді, қашан баруға болады? Келе беріңіз мешітке, таңнан мешіттеміз. Түсінде көп ара көрсе сөз, хатым Құран оқытып жатқан адам, бір ауыртпашылық бар сияқты отбасыларыңда дейді, оқу кезінде зорға тілім күрмелді дейді. Болады сондай, иә. Жылағың келе берсе жылап ал, кішкене жеңілдеп боласың, бірақ шыңғырып ой байлап айғайлап жыласаң дұрыс түсінбей қалады. Соседтер, үйдегілер бәрі психолог, психиатрға апарып жүрмесін, мынау қуып кетті деп молдаға апарып дем салдырып. Жылаудың өзіне Құдай жылатпасын, айналайын. Өзім жылағың келеді деген адам ақыретті ойлап жыласаң, қабіріңді ойлап жыласаң, ана бір күні қазір елмен жатсың ғой, қараңғы қабірдің ішіне жатқаныңды ойласаң, жылағың келмей қалады жаным. Басқа нәрсені ойлап жылайсың. Оразадағы қарызды ендігі оразаның тура алдында ұстауға бола ма? Бола береді, өлгенше ұстауға болады. Не только келесі ораза, мәңгілікке, яғни өмірден өткенше ұсталса болады. Ол обязательно келесі жылғы оразаға не ұста деген үкім жоқ. Бірақ қарызды неғұрлым тез құтылу жақсы емес пе? Жұмыста оқуға мүмкіндік жоқ, намазы, таң намазын ғана оқысам бола ма? Басташы. Неке қияйын деп едім, келіңіз. Қайырлы таң, аяғым ауыр, неге жаман түстер көремін? Сондай болады. Дем салдырып өзіңе аят дұғаларды оқып тұр, алтыным. Ұстаз, балама аят деп есім қойып едім, ол нені білдіреді? Белгіні білдіреді. Қазақша аударғанда белгі. Жақсы белгі деген сөз. Иманым әлсіреп бара жатқандай, ортаң бұзады. Өзі көп адам айтады ғой, намазды оқып, намазды жаңадан бастасам, жаңадан бастасам не істеймін? Бірінші, намаз оқитындармен жақында. Намаз оқитындар сені намазға бекемдейді, қадамды күшейтеді. Өзің намазды жаңадан бастайсың да өзің алкаштармен жүресің. Ары ойлайсың, бері ойлайсың, бір күн оқисың, бір күн оқымайсың, тұрасың да айтасың, алкаштармен жүре берейінші дейсің де, сонымен алкаштар жақта ажалың жетеді. Сондықтан құрсын, оған жолама. Сен өзіңді қай жаққа қарай бұрғың келеді, сондай адамдарға жақында. Сонда жақсыдан шарапат, жаманнан кесапат болады. Таң намазға тұра алмай жүргендеріңіз де сол. Намазды тастап кеткендер қайтып келсін. Түсімде жер сілкінгенін көре берем, бір жаңалық болады. Отбасыңда оразада қарызым жоқ. Әр аптаның бірінші, төртінші күні үнемі ұстау қажет па? Ұстай бер, сауап қой, Алла ризалығы үшін. Енді бірінші дүйсенбі күні ұстасаң болады, төртінші күні нәпіл. Енді бірақ жаңға сен 93 болсаң, бар ғой қарызың, қалай жоқ? Или 14, 12, 13 жастан бері қарай есептесең, мойнында қарыз бар емес па? Қалай жоқ? Содан бері имам бергені ораза ұстап келе жатсыз ба? Қай мешітте имамсыз дейді? Астанада. Таңертең жылағым келеді, арасында түсте жылаймын дейді. Ого. Онда дем салдыршы, сен кішкене молдаға барып дем салдыр бар. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Түсімде қасқырлап, шабуылдап жүрген қасқыр көрдім. Қолыма бірдеңе алып қорғанып жатырмын, сонымен қалмайды дейді. Біреуге бір ұрысып қалғасың, артыңнан біреу ілесіп жүрсең, уәде бергесің. Ораза ұстамаймын, ұйқы безім ауырады, приступ береді, бұл дұрыс па, және дұрыс емес па? Қасымдағы елдер іштерінен айтып жатады, мынау неғып ұстамайды деп дейді. Айта береді елдің бәрін. Мән жоқ оған, ұстай алмасаң ұстай алмайсың. Онда фидиясы төленеді. Құранды соткамен бірінші қазақша транскрипциямен оқып, сосын орысша нұсқасын оқиын бола ма? Болады. Соған орысша нұсқасына қарап түзетіп алсаң болады. Жын деген нәрсе шынымен бар ма дейді. Бар. Қазақтың сөз жетпей ме, жынды деген.
жыны бар деген сөз. Балаларым арасы дұрыс емес, не істеуге болады, ұрсыса береді. Мейірімдік, рахымдықты теңдей бөліңіз. Бірінші сізге қатысты болатын болса. Содан кейін барлығын Құран жаттатып үйретіңіз намазға. Намазға қалай жығылсам дейді. Прямой жығыласың, турасында жығыла бересің, дәрет алып келіп, бірақ қасыңдағы араласатын адамдарың дұрыс болу керек. Сол намазхандарға жақын болу керек. Демді өзімізге салуға бола ма, қандай сүремен, немесе сіздің видеоңыз бар ма дем салатын жоқ былай. Интернетте дем салам, платный дем салам, онлайн дем салам. Бір қолыммен Меккені ұстап тұрам да қағбаны, бір қолыммен сендерге дем салам. Содан кейін шүф дегізем деген барлығы алаяқтық анекдот. Бүйтіп тұрып телефонның камерасын үрлейтіндер шықты дейді. Жақында бүйтіп деді шүф деп үрлеп жіберетіндер. Бұның бәрін құлақтарыңызды қағыңыздар, кішкене дұрыстап өмір сүріңіздер. Біреу дұға қылса болады саған. Мысалы, мен отырып, сіздердің дендеріңіз сау болсын, Алла ұзақ өмір берсін десем, дұрыс болады. Ол болады. Мен сіздерге дұға қылдым. А ол тұрып жаңа саған дем салам деп телефоннан өтіп камерасы 5 мегапикселден өте ме, өтпей ме екен білмедім. Сол камерадан өтіп барып тұрып, содан кейін жаңағы Wi-Fi мен отырсың ба, Wi-Fi арқылы өте алмайды ол. 5G мен өтеді. 5G мен өтіп барып, содан сіздің телефоныңыздың камерасынан ба, астынан сөйлейтін жерден фук етіп шығып, сіздің үстіңізге тарс етіп өтіп кетсе, онда ол басқа мәселе. Өзіңізге күлкілі. Сол сияқты нәрсе. Нәрестенің есімін кім қойған дұрыс, әкесі ме, әлде атасы ма? Әкесі қою правасы, бірақ сол праваны атасына бере алады. Дінде зорлық жоқ деген бар. Сонда қазақты қалай намазға шақырамыз дейді. Ешқашан дінді намазды зорлықпен етпейді. Жақсы ісіңмен үйретесің. Аузыңдағы жақсы сөзіңмен үйретесің. Адалдығыңмен үйретесің. Жақсы пейіліңмен үйретесің. Ақ көңілдігіңмен үйретесің. Құдайдан сұрап дұға қылумен үйретесің. Осымен үйретесің. Жоқ, үйде религию не надо, намаз не надо доказывать, ислам надо показывать. Болды. Покажи, өзі келеді. А сен намаз өтірік айтсаң, сақал қойып алып аферист болсаң, елдің бәрін, домбыраның бәрін кәпір қылып, қазақтың бәрін ағузубилля қылып жіберсең, не болдың онда? Түрмеде шығасың бірақ. Бастығым айғайлай береді, сәл затқа қандай дұға бар дейді. Аузын айырып жіберейін деп пен? Оқымайтын деп аузын айырып, құлағын тиесіп, көзін ойып тастайды деп пен бастықтың дұғамен? Соқыр қылып, ешақ қылып, ары қарай түрме қамаққа салмайсың ба? Қалай болады? Сондай дұға керек па саған? Сен Гарри Поттердің таяғын алғанда қолға бүйтіп тұрып, шарақ дейсің сен. Бітет шаруасы. Күйеуім екеуміз 2 рет айырылысып қосылдық, 3-сінде толық ажырастық, но бәрібір қимастық бар, бірақ бәрібір суып кеткендейміз. 3 жыл өтті арада, 3 бала бар, қалай толық жіберуге болады? Жібермесен оны. Жоқ, барып келу норма болып қапты, үйрен қапсың ғой. Қосыл қайттан, мен тыңдасаң. Новый етік алдымда, сосын бір парын таппай қалыппын түсімде. Жорып беріңізші ренжімеймін дейді. Ұл мен қызың бар ма? Үйге келген қонақ солай столдың астында жын бар деді. Не істесек болады дейді. Столдың астында дей ма? Плитканың артында демегенде Құдайға шүкір. Столдың астында үйде келіп қарасың, ағуду биллахи минаш шайтанир раджим деп. Енді ақыр айтыпты ол келген қонақ. Сразу шығарып кетпейме енді, өзі алып келіп қосып кеткен жын шығар. Мән бермей қойыңыз. Жұмысқа бәрінен бұрын ерте келіп алып, сізді көріп, кофе ішіп отырмын дейді. Күшті дейді. Күшті. Ас болсын. Сізді бұлымда бөлісу деген үйретпеп пе өзі? Бөлісіп ішу деген сіздерге. Тахаджуд намазынан оразадан бері оқып жүргенім бар, тамаша.
2 рет ұйықтап өткізіп алдым. Бүгін кеш жатып, тек таң намазын ғана оқыдым. Тахаджудты жарты сағат бұрын оқыса таң намазына дұрыс па дейді. Болады. Нумерологияға не дейсіз? Менің дегенім емес, оған үкім бар. Бал ашудың бір түрі болып табылады да, дінімізде тыйым салады.